Ассалому алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы, алдымен аңдатпа. Аран ашылғандар да балалардың тамағына ауыз сала бастады. Бірнеше шенеунік оқушыларға бөлінген қаражатты қалтасына басқан. Босқындар көбейді, Еуропа елдері миграциялық дағдарысқа тап болды. Допинг дауы Руслан Валиулиннің мәселесі майшаммен қаралып жатыр. Енді рет-ретмен Жамбылдағы жарылыстан жарақат алған 26 адам әлі де ауруханада жатыр. Өңір басшысы президентке осылай деді. Қаза тапқандардың отбасына қаржылай көмек көрсетілген, ал зардап шеккен қызметкерлердің туыстарын жұмысқа орналастырыпты. Әкімдік олардың несиесін төлеуге көмектескен. Бұдан бөлек Бердібек Сапарбаев жарылыс кезінде 122 нысанның қирап қалғанын айтты. Оның жартысына жуығын осы күні толық жөндеп үлгерген, алдағы 2 айда барлығын қалпына келтіреді деп сендірді. Осы ретте Жібек жолы ауылындағы үйіндігі айналған мектептің орнына жаңа білім ошағы бой көтеретін болды. Мағзұм Мырзағалиев энергетика министрі болып тағайындалды, президент тиісті жарлыққа қол қойды. Осыған дейін ол экология, геология және табиғи ресурстар министрлігін басқарып келген еді. Бұл лауазымға осыдан 2 жыл бұрын тағайындалған, ал оның алдында мұнай-газ саласында түрлі қызмет атқарды. Казвак әлемдегі вакцина тапшылығын жоюға септесерет. Дүниежүзілік сауда ұйымының директоры бұған бек сенімді. Қазақстандық препарат тіркеуден өтіп, екпе жетпей жатқан мемлекеттерге жіберілсе, құба-құп болар еді, деді ұйым басшысы. Қазақстан сыртқы істер министрі Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөнінде жоғарғы комиссармен кездесті. Мишель Бачелет еліміздің жетістіктерімен өтіп жатқан саяси реформаларына жоғары баға беріп, Біріккен ұлттар ұйымының Ауғанстанға жәрдемдесу миссиясын Алматыға ауыстырудағы Қазақстанның атқарған маңызды еңбегін атап өтті. Айта кету керек, Қазақстан 2022-2024 жылда Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөнінде кеңес мүшелігіне сайлануға ниетті. Бұл кеңеске мүше ретінде кіретінде болсақ, Қазақстан халықаралық ұйымдар менен мүше мемлекеттер менен біздің Қазақстандағы болып жатқан демократиялық реформалар жөндегі біздің тәжірибемізбенен бөлісуге болады. Мұхтар Тілеуберді дүниежүзілік сауда ұйымының басшысы Нгози Оконжо Ивиаламен келіссөздер өткізіп, көпжақты сауда жүйесін нығайту мен осы жылдың аяғында өтетін 12-ші министрлік конференцияға дайындық шараларын талқыға салды. Бұл министрлік кездесуінде біздің мемлекетіміз төрағалық етуде. Әрине, ең бастысы бұл конференция барысында нәтижелі талқылаулар өтуге біз бар мүмкіншіліктерімізді саламыз. Бұл министериялық кездесуге біздің президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев қатысатын болады. Жалпы сауда мен дүниежүзілік сауда ұйымының пандемиямен күресте маңызы зор. Қазір алдымызда тұрған мәселелер бұл вакцина тапшылығы және онымен барлығын кең қамту болып отыр. Еуропада ересектердің 70%, ал ақшта 60%-тен астамы вакциналанған. Ал кедей елдерде тек 1-2% ғана. Бұл ойға сыйымсыз. Егер Қазақстан вакцина өндіре алса, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы оны қолдағаннан кейін өзге елдерге экспорттау жақсы болар еді. Елдеріңіз дүниежүзілік сауда ұйымының 12-ші министрлік конференциясын өткізетіне өте ризамыз. Швейцариядағы келіссөздер нәтижесіндегі тағы бір елеулі жетістікті атап өткен жөн. Жақын арада дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының арнайы миссиясы отандық Казвак вакцина өндірісінің стандарттарын бағалау үшін елімізге келеді. Бұл осы препаратты ұйымда тіркеу үшін қажет шара. Сондай-ақ делегациямыз Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары әрі осы ұйымдағы Еуропалық экономикалық комиссияның атқарушы хатшысы Ольга Алгаеровамен келіссөздер өткізді. Кездесу барысында Орталық Азия экономикалары үшін арнайы бағдарламаны жүзеге асыру шаралары талқыланды. Бұл өңірімізде сауда, логистика және инфрақұрылымды дамытуға арналған жоба. Қазақстан осы бағдарлама хатшылығын Алматыда орналастыруды ұсынды. Мерлан Алтынбек, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Женева, Швейцария.
Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңесінің мүшелігіне ұсынылды. Ұйым еліміздің кандидатурасын қолдады. Кеңес құрамында Қазақстан 2022 мен 2024 жылдар аралығында болады. Елімізді таныстыру шарасында еліміздің сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді саяси реформалар жөнінде баяндап, адам құқықтарын сақтау саласындағы мақсаттар мен басымдықтар туралы айтты. Халықаралық деңгейде адам құқықтарын ілгерілету мақсатында Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының Ауғанстанға жәрдемдесу миссиясын Алматыға көшіруді ұсынды. Жиынға бас аяғы 40-тан астам елдің дипломаттары қатысты. Олардың дені Қазақстанда өткізіліп жатқан реформаларды жоғары бағалады. It was a pleasure to be here and support Kazakhstan's. Қазақстан Сириядан өз азаматтарын қайтару бойынша бәрінен алда келеді. Бұл елдегі лагерлерде әлі күнге дейін жасақшылардың әйелдері мен балалары көп. Халықаралық қауымдастықтың басты мақсаты оларды еліне қайтару. Бұл бағытта жол салған Қазақстанның өзгелермен бөлісетін тәжірибесі мол. Ауғанстандағы оқиғалардан кейін Орталық Азия әлемдегі өте маңызды аймаққа айналып отыр. Осы тұста Қазақстан секілді осы өңірдегі елдердің Ауғанстандағы өкілеттілігі ақш пен НАТО-дан асып түседі. Қазақстан өз аумағында Біріккен ұлттар ұйымының өңірлік өкілдіктерін қабылдау мен Ауғанстанда адам құқықтарының сақталуын қадағалауға бар күшін салып жатыр. Осындай елде Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңеске сайлау керек деп санаймын. Қазір ел бойынша дәнді және дәнді бұршақты дақылдардың шамамен 75% жиналған, орташа өнімділік гектарынан 8,7 центнерден айналып жатыр. 10,3 миллион тонна өнім қамбаға құйылды. Бұл жөнінде премьер-министрдің Ақмола облысына жасаған жұмыс сапары кезінде айтылды. Ақмола астыққа бай аймақ. Сайын далада сары кілемдей төселіп жатқан мына астыққа бірер күн бұрын орақ түсті. Берекелі өңірдің 5 миллион гектар жеріне биыл егін себілген. Қазір соның 78%-нен өнім жиналды. Ауа райы қолайлы болса, дихандар науқанды қыркүйектің соңына дейін аяқтаймыз деп отыр. Урожайность более 10 центнеров. Биыл бидайдың шығымы гектарынан 10 центнерден асты. Мемлекеттен қолдау жақсы. Жыл сайын тұқымға субсидия және арзан бағамен жанармай аламыз. Техникаларымызды жаңарттық. Осының арқасында бүгінгі таңда өзіміздің серіктестікте күзгі науқанды аяқтадық. Үкімет басшысы жұмыс сапары аясында Жақсы ауданындағы жергілікті ауыл шаруашылығы кәсіпорындарының материалдық техникалық базасымен де танысты. Жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің өндірістік алаңына барды. Серіктестік құрамында элеватор, диірмен, агрохимиялық зертхана, наубайхана сынды 15 кәсіпорын бар. 2000-дай адам жұмыс істейді. Элеваторларында 500 мың тоннаға дейін өнім сақталып, диірмені жылына 350 мың тонна оны өндіреді. Агронарықта 20 жылдан артық жұмыс істеп келеміз. Бастысы өзімізде өсірілген өнімнің бәрін өзіміз өңдейміз. Соңғы 2 жылда 20 миллион евро инвестиция салып, өңдеу қуатын арттырдық. Кәсіпорында заманауи технологиялар тұр. Қазір инвестиция тартып, жұмысшыларды ынталандыру бағытында жаңа әлеуметтік бағдарламалар әзірлеп жатырмыз. Жалпы өңірді агро салады өсім бар. Биылғы қаңтар-шілде айларында облыстың ауыл шаруашылығы саласындағы өнім көлемі былтырғы кезеңмен салыстырғанда шамамен 12%-ке өскен. Осының бәрін тыңдай келе Асқар Мамин ауыл ел бесігі жобасының жүзеге асуымен танысты. Сапар барысында үкімет басшысы Жақсы ауылындағы көп пәтерлі тұрғын үйді, спорт мектебін және сауда орталығын аралады. Қорған Қонысбайұлы, Болат Абдуллин, хабар 24. Шымкент індеттің шырмауынан шыға бастады. Вирус өршігенде ауруханалар науқасқа лық толған еді, қазір біраз орын босаған көрінеді. Оның үстіне қалада екпе салдырып жатқандардың саны арта бастаған. Шымкенттегі ауруханы жаннан ашылған 15 стационар жабылуда. Мамандар эпидемиологиялық жағдайдың жақсарғанын айтуда. Өткен аймен салыстырғанда инфекция жұқтырғандардың саны күрт төмендеген. Ауруханаларда төсек орындардың жартысынан көбі босады. В целом отмечаем снижение заболеваемости в городе Шымкент. Жалпы Шымкент қаласында сырқаттанған жандардың саны әлде қайда төмендегенін байқадық. Қазіргі жағдай тұрақты деуге болады. Біз күн сайын коронавирустық инфекция жұқтыру жағдайларының саны азайып отырғанын көріп отырмыз. Қалада қоғамдық иммунитет қалыптасты. Қазір біз төсек орынның жартысына жуығы бос екенін көріп отырмыз.
Сондай-ақ мегаполисте халықтың екпе-егу көрсеткіші артып 83% тұрады. Ал бұрындары құрал-жабдығы жеткіліксіз. Ғимараттың әбден тозығы жеткен қаладағы нөмірі екінші емхана жаңа келбетке ие болды. Инвестор 60 мыңнан астам тұрғынға қызмет көрсететін медициналық мекемені заманауи озық қондырғылармен жабдықтап берді. Біздің халыққа өте жақсы реабилитационный центр осы жерге келіп, өздері жан жаққа шашылмастан осы жерден ем алып кетеді. Және де қазір коронавирустық инфекцияға байланысты, біз 3 айдан кейін, 6 айдан кейін осы кто перенес инфекциядан кейінгі ауырларды өзіміз емдей берсек болады. Мегаполисте медицинаға тартылып жатқан инвестиция көлемі ұлғайып отыр. Химфарм зауыты отандық дәрі-дәрмек өндірісінің үлесін арттыру үшін 14 миллион евро жұмсамақ ниетте. Бұл фармацевтикалық кәсіпорын Қазақстанда шығарылатын дәрі-дәрмектің 3-тен 1 бөлігін өндіреді. Бұл жерде қазір олар лаборатория салуға өздері шешім қабылдап отыр. Ол міндетті түрде керек. Негізінде әрбір шығарылатын дәрі-дәрмектің сапасы ол қазір мына еуропалық стандартқа, соған кіретін мемлекеттердің стандартына сәйкес келу керек. Шахарда 14 медициналық мекеме мемлекет меншігінде, ал қалған 25 емхана сенімгерлік басқаруға берілген. Жақында оларға стоматологиялық орталықта қосылмақ. Сонымен қатар, оқу жылының дәстүрлі форматта басталуына байланысты санитарлық талаптар қатаң назарға алынып, осы бағыттағы жұмыстар күшейтілді. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Азамат Саметов, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкенттен. Алматыдағы жағдайда жақсарып келет, қаладағы ауруханалардың жарысынан көбі босаған, өткен тәулікте 976 адамның індет жұқтырғаны мәлім болды. Ал оған дейін 1000-нің үстінде еді. Балалар мектепке барып білім алып жатыр, олардың арасында вирустың өршігені байқалмайды. Осыдан 10 шақты күн бұрын орта есеппен 160 бала індет жұқтырып келген болса, қазір сол сан 110-ға кеміген. Оқушы науқастанып қалса, карантинге мектеп емес, сынып жабылады. Сынып карантинге кетсе, сабақ онлайн форматта жүреді. Айта кету керек, балалар ауруды мектеп қабырғасында емес, отбасында жұқтыруда. Яғни ата-анасынан, туыстарынан. Сондықтан ата-аналарға айтарым, үйде науқас болған жағдайда шектеу шараларын қатаң ұстану керек. Ақмола облысында да вирус жұқтырғандар қатары азайды. Шілде мен тамыз айларында тәулігіне 100-ге жуық адам ауруханаға түсе, қазір күніне 5-6 науқас стационарға жатқызылады. Қазір 663 адам ем қабылдап жатыр. Жаз мезгілінде ауруханалар 90%-ке дейін толған еді, қазір жүктеме 38%. Алайда мамандар алдағы күндерге болжам жасай алмайды. Күн суытқанда аурудың өршу қаупы бар. Жалпы пандемия басталғалы Ақмола облысында 40 мыңға жуық адам коронавирус жұқтырған, 10 ауруханада 2 мыңға жуық инфекциялық төсек орын жабдықталды. Біз ол 1750 койканы төмендетпей, сол деңгейде ұстап отырмыз. Өйткені қазіргі күздің суықтарымен жалпы өзіміздің сезондық тұмау ауруы көтерілуі мүмкін, сондықтан соған бір кішкене неміз бар, күдігіміз. Бәрі осы жақсы болса, әлі де төмендей береді. Біз жаңағы инфекциялық койкаларды жабуға тырысамыз. Ал Қостанай облысында санитарлық талаптарды сақтамайтындар көбейген. Мамандар ашық жүйесімен анықталып жатқандар көбейді. Өткен айда 1700-ге жуық адам індет жұқтырғанын біле тұра қоғамдық орындарға барған. Оларға 87 мың теңге көлемінде айыппұл салынды, одан бөлек аты жөні санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің сайтында жарияланды. Количество нарушителей. Заң бұзушылар саны көбейіп келе жатқан рас, бірақ екінші жағынан ашық жобасында тіркелген кәсіпкердің сандары артып келеді. Өткен айда республика бойынша олардың үлесі 6 есеге ұлғайды, ал біздің облыстағы көрсеткіш 4700-ге жетіп, 2 есеге өсті. Коронавирус жұқтырғандар кәдімгі тұмауға қарсы вакцина салдырмау керек, өйткені ауру асқынып кетуі әбден мүмкін. Дәрігерлер осылай дейді, келесі аптада елде тұмауға қарсы екпе салу басталады. Ертіс өңіріне 170 мың доза қажет екен, соның 70 мыңнан астамы сатып алынған. Мамандар алдымен егде жастағыларға, медицина қызметкерлеріне, жасөспірімдер мен созылмалы ауру бар адамдарға саламыз дейді. Одан бөлек жүкті келіншектердің де қабылдауына болады. Тұмауға қарсы вакцинаны оларға тегін салады. Если
Человек перенес коронавирусную инфекцию. Коронавирус инфекциясына шалдыққан азаматтар тұмауға қарсы вакцина алудан бас тартқан жөн. Себебі ағзаның иммунитеті толық қалыптаспаған. Кезгерген өзге шара кері әсерін тигізуі мүмкін. Вакциналаумен бірінші кезекте созылмалы ауруларға шалдыққан азаматтар қамтылады. Түркияға бару үшін 12 жасқа толмаған балалар ПТР-тест тапсырмайды. Ел билігі осындай өзгеріс енгізіп отыр. Жаңа талап осы айдың соңына дейін қолданыста болады. Жағдай тұрақты болса, оның мерзімін тағы да ұзарту көзделіп отыр. Ақыштың Вашингтон штатындағы кей өңірлерде мәйітханада орын жоқ. Ондағы мамандар коронавирустан көз жұмған адамдарды жатқызатын жер таппай жатырмыз деп дабыл қағып отыр. Мәселен, Каулиц өңірінің билігі осы ахуалға қатысты төтенше жағдай жариялауды сұрады. Мұнда қазір жаңа мәйітхана салынып жатыр, бірақ құрылыс жұмыстары бір айдан кейін бірақ аяқталады. Сондықтан аймаққа тоңазытқыш камерасы бар жүк көліктері жіберілетін болды. Мәйіттер енді сол жерде сақталады. Біз мәйіттерді сақтайтын орын таппағандықтан қосымша үстелдер дайындадық. Көз жұмған науқастарды сол жерге жатқызуға тура келеді. Мұндай жағдайға жетпейтін шығармыз деп едік. Алайда өкінішке қарай басқа амал қалмады. Еске салайық, былтыр Нью-Йорк қаласында да мәйіттердің көптігіне байланысты аурухана жанында тоңазытқыш камералары бар жүк көліктері орналастырылған. Өткен жылы көктемде шаһар коронавирус ошағына айналған еді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері кейінгі уақытта солтүстік және оңтүстік Америкада вирус жұқтыру және кісі өлімі деректерінің қайтадан артып бара жатқанын хабарлады. Осы ретте ақшта жаңа шектеу шаралары енгізіледі деп жоспарланған. Талибан қозғалысының өкілдері Ақыштың эвакуациясы аяқталғаннан кейін Ауғанстанда қалып қойған америкалықтар мен үшінші елдердің азаматтарына Кабул әуежайынан чартерлік рейспен ұшып кетуге рұқсат етті. Әңгіме шамамен 200 адам жайлы. Бірер күн бұрын Ақыштың мемлекеттік департаменті талиптермен тиісті мәселе бойынша келіссөздер бастағаны белгілі болды. Айта кеткен жөн, Вашингтон өз азаматтарын Ауғанстаннан эвакуациялау жұмыстарын 31 тамызда аяқтаған еді. Америкалықтармен бірге Ақыш үкіметіне жұмыс деген жергілікті тұрғындар да елден кету мүмкіндігі болған. Жаһанда миграциялық дағдарыс күн өткен сайын ушығып барады. Өз елінен тыныштық таппаған босқындар өзге мемлекеттерді паналауға тырысып жатыр. Соңғы кезде таяу шығыс елдерінен Литва, Латвия мен Польшаға Беларусь арқылы жетуге тырысқандар көбейген. Ал олардан қорғану үшін кей Еуропа мемлекеттері шекарада қоршау тұрғызып жатыр. Ақш пен Мексикаға да Мексикадағы жағдайда мәз емес, толығырақ Шардара байдарында. Беларусь шекарасы арқылы Еуроодақ аймағына ағылған мигранттар нөпірі тұтас кәрі құрлықты алаңдатып отыр. Еуропаға табан тіремек болғандардың дені Ирак, Ауғанстан мен таяу шығыс елдерінің азаматтары. Беларусь үкіметі оларды елде ұстамаймыз деп босқындар көшін көрші мемлекеттерге бұруға тырысып жатыр. Ал Еуропа елдерінің басшылары оларды қабылдамайтынын айтады. Жуырда Польша билігі шекарасында төтенше жағдай режимін жариялап, аймақтағы қауіпсіздікті күшейте түсті. Дегенмен мигранттардың өміріне алаңдаушылық білдіргендер де бар. Өз билігінен үй күйсіз қалғандарға жәрдемдесуді сұраған польшалықтар парламент алдында бас көтерді. Жиналғандар адамның өмірі саяси мәселелерді шешуге арналған құрал емес екенін айтып, мигранттарға қолайлы жағдай жасау керек деген талап қойды. Литва мен Беларусь шекарасында да миграциялық дағдарыс дендеп барады. Жыл басынан бері Литва аумағынан сырттан 4000-нан астам адам келген. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда әлдеқайда көп дейді сарапшылар. Мигранттар нөпірін тоқтату мақсатында Литва билігі шекарада 508 шақырымды қорған тұрғызбақ. Тиісті құжатты жергілікті үкімет қана емес, Еуроодақтың өзге елдері де қолдап отыр. Жуырда Чехия билігі бұл шекараға өз тарапынан қаржылай көмек көрсететіні жөнінде жариялады. Тараптар өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды. Келісім бойынша Чехия билігі Литваға 530 000 евро бөледі.
Беларусьтың бұл әрекеті үшін қарсы шара қолдануымыз керек. Қажет болса, қосымша санкциялар енгізілуі тиіс. Не болса да Еуропалық одақ қол қосырып отырмайды. Тиісті әрекеттер қабылданады. Литва шекарасындағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін Чехия Республикасы көмек көрсетуге ниетті. Бұл Литва елінің жеке мәселесі ғана емес. Бұл Еуроодақтың да мүдесіндегі жағдай. Одаққа мүше елдердің қолдауына ие болғанымыз қуантады. Жуырда Ұлыбританияға бет алған мигранттар Ла-Манш бұғазында ұсталды. Шамамен 750 адам кемемен жолға шыққан. Олардың арасында Иран, Эритрея мен Ливия елдерінің азаматтар бар. Келімсектер Дувр қаласының портына жеткізілді. Жалпы жыл басынан бері Ла-Манш бұғаз арқылы 12500 адам Ұлыбританияға жетпек болды. Өмірін қатерге тіккендер апатқа жиі ұшырап жатады. Мигранттардың нөпірін тежеу үшін Франция билігі қайық саудасына тыйым салды. Сальвадор, Гватемала, Гондурас, Гаити, Венесуэла және кубалықтарда Мексика мен АКШ шекарасының тыныштығын кетірді. Жуырда Мексиканың тәртіп сақшылары 800-ден астам келімсекті шекарадан өткізбей кері қайтарған. Құрама штаттарына бет алғандар Мексиканың Чиапас штатынан әрі қарай өте алмай қалды. Мигранттардың керуенін тарқату үшін тәртіп сақшылары күш қолданған. Қазір Мексика аумағында 147 мың босқын тіркелген. Қарағанды Ақбастау Суықсу бағытындағы облыстық маңызы бар күре жолдың құрылысы аяқсыз қалған. Бас аяғы 32 шақырым болатын, бұл жолдың 13 шақырымы Бұқар-Жырау ауданына тиесілі. Мердігер жөндеу жұмыстарын өткен жылы бітіру керек, ол үшін қазынадан 128 миллион теңге қаржы бөлінген, алайда жауапсыз компания ақшаның тек 70%-ын ғана игеріп, жартысына ғана асфальт төсеген. Қалған шұрық тесік жолдың шаңы шығып жатыр, ал зардабын халық тартып отыр. Қазір жергілікті билік мердігерді сотқа берді. Алдыңғы жылы күздігіні 2,5-3 шақырым салды. Сосын былтыр бір 4 шақырым салды. Мен қалған 5 шақырым болды, сомен қалды. Барған сайын әртүрі дөңгілік те жарылады, шан, ресор, сон мәселесіне шештендір деп отырмын мен. Әлігі үшін соттасып отырмыз олармен. Шешім болғаннан кейін келесі жылға уже басқа нелер жұмыс қарастырамыз. Қайрадан экспертиза өтіп, конкурс өтіп, басқа мердігерді алып істейміз деп жоспарлап отырмыз. Шығыс Қазақстан облысындағы Средигорный ауылындағы жалғыз жылу қазандығының жұмысы тоқтауы мүмкін. Монополияға қарсы қызмет кәсіпорынға 75 миллион теңге айыппұл салған. Қазандық монополистер реестріне тіркелмей жұмыс істеген екен. Сондықтан соңғы 5 жылдағы кірістің бір бөлігін қазынаға қайтару тиіс. Жылу беретін мекеме басшылығы бұл санкция кәсіпорынды банкротқа ұшыратады деп алаңдайды. Осы орайда айыппұлды жеңілдетуді сұрап отыр. Қазандық Средигорный ауылындағы 32 қабатты үйге жылу береді. Қазір тараптар арасындағы дау бас прокуратура мен жоғары сотқа жіберілді. Ал тұрғындар қыз таяп қалғанда жылусыз қаламыз ба деп қорқады. У меня в основном проживают одинокие. Жалпы мендегі тізімде жалғыз басты қарттар, жарымжан жандар көп. Олардың арасында өз беттермен қозғалу қиын адамдар да бар. Сол кісілердің жайы не болмақ? Қайтып от жағады, отын жарады. Біз алғашқы сот отырысының және апелляция шешімімен келіспейміз. Барлық түсетін табысты алып алуға болмайды. Өйткені біз жылу энергиясын сатудан түскен қаржыға көмір сатып аламыз. Салыққа да, еңбекақыға да содан бөлеміз. Оның бәрін біз жүйелі түрде төлеп келеміз. Шымкентте мектеп оқушылары мен колледж студенттеріне қарастырылған қаражатты қалтасына басқан шенеуніктер ұсталды. Олар 36 миллион теңге жымқырған. Бұл қаражат балалардың тамағына бөлінуі тиіс еді. Облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасына қарасты әдістемелік орталығының басшысы мен екі қызметкеріне және қала тұрғынына қатысты қылмыстық іс қозғалып тергеліп жатыр. Олар спортшылардың қолын өздері қойған, сондай-ақ күдікке ілінгендер экономикалық тергеу департаментінің жедел қызметкерлеріне 6 миллион теңге
көлемінде пара бермек болған. Әдістемелік орталық қызметкерлеріне 2-ден 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалуы мүмкін. Қазіргі уақытта қылмыстық іс Шымкент қаласының прокуратурасында қаралып жатыр. Ақтауда биыл ашылған мектеп-лицей жанармай құю бекетіне тым жақын тұр. Үш қабатты нысан 24-ші шағын ауданда орналасқан. Оқу орнында қазір 1000 бала білім алып жатыр. Бір қызығы жеке меншіктегі ғимараттың нысаналы мақсаты әкімшілік кеңсе деп көрсетілген. Мәселенің мән жайын тілшіміз Талғат Исламұлы анықтап көрді. 600 орындық мектеп-лицей кешелі бері әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатыр. Мектеп басшылығы өзінше әрекет етуге көшкен. Жанармай бекеті жақ бетіндегі темір шарбақты ағаш тақталармен қаптатып жатыр. Алдағы уақытта бұл жерді бекте ол тастан забор жасаймыз. Бұл жақтан шығу мүмкіндігі болмайды. Ғимаратымыздың артында орын болғандықтан бізде сыртқа шығуға ол жерде уақыт бар. И мектептен де шығарамыз оны. Директордың сөзінше, жақын арада мектеп артындағы бос алаң тегістеліп, автотұраққа айналады. Нысанға кіріп шығатын екі сырт кесік салынады. Мұның барлығы ғимарат есімен келісілген. Бұл жердегі ара қашықтық шамамен 40 метрді құрайды. Жанар жағармай станциясына және білім ордасының басшылығы өзара келісіп, тараптар әр өз аумағына тас қоршау орнатуға уағдаласыпты. Биыл мектепке айналған кәсіпкерлік нысанға бұған дейінде төтенше жағдайлар басқармасынан тексерулері болмапты. Сәйкесінше кәсіпкерге ешқандай рұқсат қағаз берілмеген. Телеграм жүйесінен көріп отырық суреттерді. Суреттен енді байқасақ, станция тым жақын орналасқан. Арақашықтық сәйкес келмейді. 50 метр бізге арыз шағым түссе, соған байланысты біз министерствонан рұқсат алып, оған жоспарымыз тексеріс ашамыз. 24-ші шағын ауданда негізінен әкімшілік нысандар шоғырланған. Осы ретте тұрғындардың баласын жеке де болса әзірге осында жалғыз мектепке бергісі келетін түсіндік. Ну, если бы других школ не было, пришлось бы мне отдать. Что мне делать? Школ вообще сейчас нет. Мало ли что может произойти. И, наверное, все-таки нефтяные пары не всегда, да, благоприятно. А почему именно там открылась школа? Кәсіпкердің өзінің кәсіпкерлік қызметін жүзеге асыру мақсатында енді ашылып отырған мектеп қой. Бұл жерде енді жер учаскесін пайдаланумен оның үстіне құрылыс салуында ол қайшы келмейді заң талаптарына. Себебі жер учаскесінен нысаналы мақсатына сәйкес әкімшілік ғимараты салынып пайдалануға берілген. Тұрғындар сауалына осындай жауап алды. Қайта кетейік, ашылмай жатып басы дауға қалған жеке мектеп басшылығы қазір басқа ғимарат іздеп жатыр. Талғат Исламұлы, Соңғат Төлебаев, Ренат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Назарларыңызда жаңалықтар. Елде магистрлар мен докторлардың бәрі ғылым саласында жүрме. Әйтеуір үкімет жастарға тағы бір мүмкіндік берді. Енді академиялық дәрежені арттыру үшін жылына 2 рет емтихан тапсыруға болады, шәкіртақы көлемі де ұлғайған. Ғалымдарды ынталандыруға бұл жеткілікті ме? Мерей Мұратханқызы анықтап көрді. Егемендік алғанымызға 30 жыл, бірақ кей салада әлі де ақсап тұрғанымыз рас. Мысалы, ғылымға анық көңіл бөліне бастағанына 3-ақ жыл болды. Болашақ бағдарламасымен Германияда білім алып, доктор атанған Иван Трусов осылай дейді. Жас ғылымның көңілі көпті. Оның айтуынша, мемлекетте ғылымның әр бағытын дамытуға асықпау керек. Алдымен нақты бір саланы жетесіне жеткізіп алған жөн дейді. Өкінішке қарай 90-шы, 2000-шы жылдары елдегі білікті ғалымдарымыз шетелге кетіп қалды. Қазір 20 мың ғылыми қызметкер бар. Ал Мәскеу мемлекеттік университетінің өзінде 16 мыңы жұмыс істейді. Салыстырыңыз, біздегі база нашар, қаржыландыру жағы мүлде көңіл көншітпейді. Түйткілдерді шешуге ғылыми емес, саяси шешім керек. Соңғы 2-3 жылда сең қозғалғандай болды, бірақ өшіп қалған ғылымды тірілту оңай болмайды. Елдегі жоғарғы оқу орындары ғылым магистрлары мен докторларын дайындайды. Тіпті Иван сияқты шетелден оқып келгендері аз емес. Бірақ барлығы бірдей зерттеу жасап, жаңалық ашып жүрдеуге келмейді. К сожалению, это предложение было заблокировано. Жастардың ғылыммен айналысуға құлқы жоқ. Елде де біраз уақыт салаға көңіл бөлінбеді. Ғалымдардың әлеуметтік жағдайы әлі де ескерілмей келеді. Әрбір түлек жетістікке жету үшін кім болуын керек деген сұрақ қояды өзіне. Бірақ ғылым жолын таңдайтындар анау айтқандай әлеуетті көрмегендіктен басын ала қашуы заңды.
біз қазір ғылыми қызметкерлеріміздің еңбек ақысын көтердік. Басқалар олай ете алмайды. Сондықтан түлектеріміз жалақсы көбірек халықаралық ұйымдарға кетіп жатады. Ал биылдан бастап магистратура мен докторантураға екі рет құжат тапсыруға болады. Болашақ ғалымдардың санын арттыруға жасалған қадам бұл. Олардың алдында үлкен жауапкершілік тұрған анық. Қол жетілікті арттырып отырмыз. Бір емес, екі рет мүмкіндік беріліп отыр. Стипендиясын жыл сайын арттырып отырмыз. Және де осы магистр деңгейі бар, немесе доктор деңгейі бар болса, мектепте жұмыс істейтін мұғалімдер үшін олар қосымша үстемақы алады. Сол жағынан әрине жақсы, оң жағына өзгерістер бар деп айта аламын. Ал Ұлттық ғылым академиясының президенті 2025 жылға қарай саланы қаржыландыру ұлғаятынын айтты. 1%-ке. Ол нені өзгертеді? Ғылым мен ғалымдарымыздың әлеуеті қандай болмақ? Сұрақ көп. Бір белгілісі елдегі ғалымдардың жетістігі көштен қалмауымызға ықпал етіп келеді. Мерей Мұратханқызы, Аят Елшін, Хабар 24. Өзбекстанда Хәкім Абайдың шығармашылығына қызығушылық артты. Былтыр Қазақстанның көршілдегі елшілігімен Түркі Академиясының бастамасымен ойшылдың қара сөздері өзбек тіліне аударылған алғашқы 600 дана кітапты ала шапанды ағайын зор ықыласпен қабылдаған. Сұраныс артқандықтан биыл тағы қосымша жинақтар өзбек тілінде басып шығарылайын деп жоспарланып жатыр. Қазір көршілде ақынның шығармаларын насихаттау мақсатында өзбек жастары арасында конкурстар жиі өткізіледі. Бұл жөнінде бүгін онлайн форматта өткен Қазақстан-Өзбекстан тәуелсіздік дәуірі атты халықаралық конференцияда айтылды. Енді өзбек ағайын осы жоғарғы оқу орында оқып жатқан студенттеріміз со Абайды тану үшін шығарма жаздырып атырмыз. Шығармада бірінші орынға жаңғы спарк машине беріп атырмыз, екінші орынға мұздатқыш, үшінші орынға кірмешіне. Бұл не үшін беріп атырмыз? Со кітапқа деген мерін ұятсақ, со кітапқа деген ықыласы болса, ертең келешек жастар деп атқан бір уақытта біз соларды бүгін оқытуымыз керек. Ертең кеш болады. Шоқан Уәлиханов яхтасының экипажы жер шарын аралап Ақтауға қайта оралды. Бұл саяхат сонау 2007 жылдың күзінде басталған, сол маусымда кеме Атлантиканы кесіп өтеді, бірақ қаржылық қиындықтарға байланысты жоба уақытша тоқтап қалған. 4 жылдан соң саяхат қайта басталды. Еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев яхта командасына тапсырған мемлекеттік ту 3 мұхитты кесіп өтіп, Еуропа, Оңтүстік Америка мемлекеттерінде тынық мұхиттағы аралдарда болып, енді елге оралды. Жер шарын айналып шыққан еліміздің көк туы мұражайға тапсырылады. Саяхатты Орталық Азиялық география қоғамы ұйымдастырған. Қоғам басшысы Қанат Өскеновтің айтуынша, тәуелсіздіктің 30 жылдығына орайластырылған экспедиция еліміздің танылуына септігін тигізген. Өйткені экспедиция мүшелері аялдаған әр айлақта Қазақстанның туын көтеріп, әнұранымызды шырқаған. Экспедицияның сол мақсаты сондай болған. Бүкіл елге елдегер қазақтан таныту үшін. Біз ойлап отырмыз, сол біздің мақсаты олар жақсылап орындалды. Әрине қаржысына тоқтап қалдық, бірақ тағы да бізде бір проект болып жатыр. Неге десеңіз, ана енді үлкенде бірдеме жасап, бүкіл книга рекорды Гиннесске кіргіміз келіп отыр. Футболдан әлем чемпионатының іріктеу кезеңі аясында Украина қақпасына 2 гол соғып, командасын жеңілістен құтқарып қалған Руслан Валиулин спорттан уақытша шеттетілуі мүмкін. Өйткені қостанайлық тобыл клубының ойыншысы тап болған допинг дауының салдары ұзаққа созылуы ықтимал. Жартылай қорғаушының кәсіби спорттағы тағдыры енді не болады? Толығырақ келесі бейнебандералда. Қазақстан мен Украина арасында болған соңғы матч көп жанкүйердің жадында ұзаққа қалатыны рас. Тартысқа толы ойында Руслан Валиулин дубль жасап намысқа тырысқанын көпшілік көрді. Қос голы арқылы құрама командамыздың мінезін көрсете білді. Бірақ келесі ресми ойында қарсылас қақпасына тағы да доп дартама деген ойыншымыз басы допинг дауына қалғанын Финляндияға барар жолда бір білген. Тобыл футбол клубының сапында жүрген кезде болған оқиға, яғни Жилина Тобыл командасының арасындағы ойыннан кейін допинг тестке барған
сол жерде Сергей Малый және Руслан Валиулин тапсырған. Сергей Малыйдікі барлығы жақсы, бірақ Русланның қанынан, денесінен рұқсат етілмеген бір препараттың қалдықтары шыққан екен. Бірақ допингпен ұсталған Уәлиұлының оң тесті ұлттық құрама матчтарының нәтижесіне кесірін тигізбейді, дейді мамандар. Себебі Русланның көңілін түсірген хабарлама 2 қыркүйек күні, яғни Қазақстан-Украина матчынан кейін түскен. Тобыл клубы Валиулиннің допингке қарсы ережелерді бұзу ықтималдылығына байланысты УЕФА тарапынан тәртіптік іс қозғалғаны туралы ақпарат алды. Жалғыз қауіп сол Руслан Валиулиннің одан ары қарай футбол ойнауын жалғастыруы. Яғни Бауыржан Исламхан секілді ол 2 жылға, немесе 1 жылға, 6 айға, 3 аптаға деген сияқты сондай мерзімі бар. УЕФА соны бекітіп тағайындайды, дәрігерлермен келісе отырып. Соны күтеміз. Тобыл клубының өкілдері пікір білдіруден бас тартқан соң ресми сайтындағы ақпаратты ғана қаперге алдық. Қазіргі уақытта тыйым салынған заттың футболшы қанына қалай енгені анықталып жатыр. Негізі Руслан Украинамен болған матчтан кейін жарақат алып қалған. Сіңірінің созылуына байланысты қазір медициналық тексерістен жіті өтіп жатыр. Айта кету керек, бүгін аяқ допшы 27 жасқа толды. Мейірлан Алтынбек, Искандер Сергалиев, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.